Мәжіліс депутаттары Дариға Назарбаева мен Гүлнар Ықсанова жергілікті медицина қызметкерлерімен кездесіп, президент жолдауының басты бағыттарын түсіндірді. Денсаулық саласындағы өзекті мәселелер талқылады. Мәселен, нөмірі бірінші қалалық аурухананың бас дәрігері заманауи технологияның жетілген шағында олардың тілін білетін маман жетіспейтіндігін жеткізді. Мемлекет бөлген 1 миллиард теңге қаржыға бүгінде жылжымалы жедел жәрдем көлігі сатып алынған. Яғни енді жол апаты болған жерде науқасқа дер кезінде ота жасалып, көмек көрсетіледі. Ел қалаулылары жолдау жүктеген міндеттің тағы бірі онкологиялық көмек көрсетудің жай жапсарында сөз етті. Енді қазіргі онкология жағынан жаңа мемлекеттік бағдарлама болайын деп атыр, сол бағдарламаға қандай жаңа өзгерістер енгізу, ұсыныстар енгізу керек. Сонда енді ой пікірлерімізбен бөлісеміз, сол біздің докторлардың жаңа ойында жүрген мәселелерін білеміз деген үлкен мақсатпен осы жаққа келіп отырмыз.